Шадымы. Қайырлы кеш, достар. Менің бүгін бірінші жобам. Өзімді қысқаша таныстыру. Өзім Қызылорда облысының тумасымын. Ауылда өстім. Жалпы ауыл баласының арманы қандай? Менің өзімнің арманым болды, ол сол ауылдан аудан орталығына көшіп, өзімді городской сезіну болатын. Өкінішке орай ол арманым орындалмады. Өйткені менің әкем агроном болып жұмыс істейтін. Агроном тек қана ауылда жұмыс істейді. Сөйтіп, арманым орындалмады. Жылдар өтті. Арман болып қалды. Алайда 1998 жылы менде мүмкіндік болды қаладағы мектепке оқуға. Қызылорда қазақ-түрік ер балалар лицейіне емтихан тапсырып түстім, қабылдандым. Сол жақта 5 жыл оқыдым. Ол жақта ең бірінші достар таптым, адал достар. Ағылшын тілін үйрендім, түрік тілін үйрендім, және де пәндік олимпиадаларға қатысып жүлделі орындар алдым. Осының арқасында менде көп мүмкіндіктер пайда болды өмірімде. Лицейді бітірген кезде менің қолымда бір қағаз болды. Бүкіл Қазақстандағы университеттерге грант. Сол қағазды алып Алматыға келдім.